Қазақша етті дайындаудың ең дұрыс нұсқасы қандай? Бұл тағамды әр аймақта әртүрлі әзірлейді, әңгімені шығыстан бастайық. Бұл өңірде көбіне жылқы, сиыр, кейде бұғы еті қолданылады. Сорпаға сарымсақ пен қара бұрыш қосу жиі кездеседі. Ал солтүстікте, оның ішінде Қостанай, Ақмола, Павлодар өңіріне жылқы еті басым, қазы қарта жал жая міндетті. Қамыр көбіне тік төртбұрышты болып кесіледі. Батыс Қазақстанда жылқы, түйе, қой еті асылады. Басқа аймақтардан ерекшелігі балық етімен де жасалады. Сарымсақ пен пияз мол қосылады. Ет көбіне ірі кесектермен ұсынылады, тұздыққа қызыл бұрыш қосу кездеседі. Оңтүстік өңірдің де өзіне тән ерекшелігі бар. Түркістан, Жамбыл, Қызылорда жұртыда әртүрлі тәсілмен дайындайды. Ең танымал түрі етпен қатар сәбіз, картоп та ұсынылады. Кей жерлерде қамырға жұмыртқа қосу дәстүрі бар. Тұздықта әртүрлі әзірленеді, бірі қарапайым түрде жасаса, кейде көк шөп, қызанақ қосылып дайындалады. Орталық Қазақстан, яғни Қарағанды, Ұлытау облыстары ең дәстүрлі классикалық ет асады. Бас тарту, ет мүшелеу тәртібі қатты сақталған. Тарихи деректерге сүйенсек, бұл тағам түрі біздің заманымызға дейін 8 ғасырда пайда болған. Көшпенділер алғашында етті кесектеп турап, үстіне тұздық құйып жеген. Кей деректерде Қазақстан аумағында дәнді дақылдар өте кеш пайда болғандықтан, бұл тағамға қамыр 19 ғасырда ғана енгені жазылған. Ал сіз қай өңірденсіз, етті қалай асасыз?